2016 жылдан бері жұмыс атқарып келе жатқан Шамшуменов жеке кәсіпкерлігі Погровка ауылдық округ аумағында картоп отырғызумен айналысады. Егістік алаңы 6 гектары жерді құрайды. Биыл егіс жұмыстары 15 мамыр күні бастау алып, істің 80% тындырылыпты. Кәсіпкерлік директоры Жомар Шамшуменов жұмыстың сапасын арттыру үшін алдағы уақытта озық техника алуды жоспарлап отыр. Енді сол кредитовать нетем, техника алам. Енді мынау вообще ойымда полив хочу поставить, да, чтобы суар вот этот надо, да, да, жамбар, болтарго сяхты был масса, каким был от везде, да. Техника сажал калам, потом ну, гребни обрезовать лялам, и самое главное, каза, ну, овощной. Келесі жылы кәсіпкер жарты алаңында тағы сәбіз бен қызылшай егуді жоспарлауда. Ауданға жұмыс сапарымен барған солтүстік Қазақстан облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов егіс науқанының барысымен танысып қайтты. Сонымен қатар өңір басшысы Айдарбек Сапаровтың әлеуметтік маңызы бар дақылдардың, оның ішінде картоптың көлемін ұлғайту жөнінде тапсырма бергенін сөзге тиек етті. На Весельском районе же Есіл ауданында картоптың белгілі бір әлеуеті бар. Мұнда топырақ банитеті де, суару мүмкіндігі де бар. Мен Есіл ауданына шекаралас Қызылшар ауданы тамшылатып, суару әдісін қолданатынын білемін. Негізгі үлкен жұмыс жүргізілуде. Сондықтан әр тараптандыру аясында бұл жұмысты жалғастыру қажет. Міндет қойылды. Картоптың көлемін шесе ұлғайту керек. Аудан бойынша бұл көрсеткіш 1,7 мың гектарды құрайды. Солтүстік аймақ азық-түлік қауіпсіздігі бойынша көшбасшылар қатарында. Өңірдің 4,2 миллион гектар жерінде майлы дақылдар мен астық тобы егілген. Бұл шамамен 353 мың жем шөп. Бұл ретте Марат Тасмағанбетов ұйымдасқан шаруашылықтарға картопты облыс орталығына жеткізу бойынша жұмысты жүргізуге ұсыныс жасады. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация сіздердің өнімдеріңізді сатып алуға дайын, сондықтан форвардтық сатып алуға да қатысыңыздар. Біз сатып алуға дайынбыз. Біз әлеуметтік жеткізушілер пулын анықтаймыз. Өнімдер негізгі шарттарға сәйкес келу керек екендігі түсінікті. Мұнда қорғаныс құралдар бойынша қарау қажет болады. Жалпы екі нәрсені қарау керек болады. Біріншісі рентабельдік, ал екіншіден жаңа технологияларға көшу керек. Бұдан бөлек президенттің тапсырмасы аясында ауыл аманаты бағдарламасы шеңберінде облысқа 1,8 миллиард теңге бөлінгені айтылды. Аталмыш жоба арқасында кәсіпкерлерге қаражат бөлініп, қажет технологиялық жабдық алуға мүмкіндік берілмек. Қазіргі таңда Есіл ауданы бойынша бағдарламаға қатысу үшін 66 өтінім келіп түскен.